Жергілікті Қызылжар СК футбол командасының осы жылда жеткен жетістіктері аз емес. Бұл туралы аталған футбол командасының бас бапкермен өткен кездесуде белгілі болды. Айта кеткен жөн, осы күнге дейін солтүстік қазақстандық футбол командасы бірінші айналымда 15 кездесу өткізсе, соның жетеуінде жеңіске жетіп, сегізінде жеңіліс тапқан. Сөйтіп, бірінші айналымның нәтижесіне сәйкес теріскейлік команда турнирлік кесте бойынша 9-ші орынға тұрақтаған. Поставленная задача перед нами стоит. Осы жылы футбол командаларының біразымен кезесу өткіздік. Нашар ойын өрнегін көрсеттік деп айта алмаймын. Футболшылар бірінші айналымда мүмкіндігінше алдыңғы орындардан көріну үшін барын салып бақты. Енді екінші айналымда өнер көрсететін боламыз. Алда әлі 14 кездесу бар. Біздің алға қойған мақсатымыз екінші айналымдағы кездесулерде қарсылас командаларды ұтып, барынша көп ұпай жинау.